Тұтынушының назарын аудару үшін өндірушілердің бар болғаны 2 секунд уақыты ғана бар дейді сарапшылар. Жарнамасы жер жарып һәм сапалы, бірақ қаптамасы көз тартатындай болмаса, мұндай тауар сөрелерде ұзақ тұрып қалады. Ал керісінше, сапасы төмен, бірақ қаптамасы әдемі тауарлардың саудасы қыза түседі екен. Қаптама бірнеше функцияларды орындайды. Бірінші, тауардың қалай қабылданатынын аңғартады. Екінші, тауарды бүлінуден сақтайды. Үшінші, тауарды мөлшерлеуге мүмкіндік береді. Төртінші, тауар туралы ақпаратты қамтиды. Каждый раз, когда люди смотрят на ваш продукт, они должны понимать, для кого он, для чего он, что он. Да, если в одну прозрачную упаковку положить кефир, сметану, молоко, все остальные молочные продукты, йогурты, кто поймет, что там? Для этого существует упаковка. Она вам это говорит, она вам рассказывает, она с вами общается. Упаковка нужна любому товару, и к упаковке нужно подходить грамотно. Ал қазір қаптаманы жасау бойынша бірнеше кеңесіміз бар. Мысалы, сүтті орау жобасын бірге жасап көрейік. Бірінші кеңес, қолайлы пішінді таңдаңыз. Қаптаманың түрі сіздің тауарыңызға сәйкес келуі керек. Сондай-ақ тұтынушы үшін ыңғайлы болуы шарт. Сүтті шарап құятын бөтелкеге құюдың қажеті жоқ. Оған басқа пішінді ыдыс немесе тетрапакет қолданамыз. Біз өз жобамыз үшін дәл осыны таңдадық. Вот эта упаковка рассчитана не на нашу целевую аудиторию. Сравните. Вот это рассчитано на нашу целевую аудиторию, да? На людей постсоветского пространства. Все понятно, все для нас. Что вам говорит это? Для них это говорит, для них эти цвета узнаваемые, для них эти фрукты символизируют какую-то чистоту, какой-то посыл, да? Для нас, это можно было, если бы убрали фрукты, вы бы подумали, что это стиральный какой-нибудь гель или еще что-нибудь. Почему? Потому что форма неправильная для нас. Екінші кеңес. Ең маңыздысы орта тұсына. Басты ақпарат көзге бірден түсу керек. Сондықтан оны жапсырманың орта тұсына орналастырамыз. Қалғанын шеттеріне жайғастырамыз. Заттаңбаның ортасына біз табиғи сүт деген жазу жазамыз. Келесі маңызды мәлімет артқы жапсырмада болады. Ол тұтынушылардың кейбіріне қызықты болуы мүмкін. Басым бөлігінің оны оқуына уақыты жоқ. Үшінші кеңес. Қарапайым шрифтті пайдаланыңыз. Жазбалар бір қарағаннан оңай оқылуы керек. Әріптер тым жуан немесе керісінше жіңішке болмауы тиіс. Шрифттің екі түрінен артығын пайдаланбаңыз. Тік жазбалар болмасын. Егер диагональды жазуды қаласаңыз, көлбеу бұрышы 20%-дан аспауы керек. Ал бұлай жасаудың қажеті жоқ. Төртінші кеңес. Сұрақ қалдырмаңыз. Вот, например, один из примеров, когда упаковка немножко не то говорит вам. То есть вы покупаете какой-то коктейль, который сделан из киви, клубники, это кисломолочный продукт, но на обложке вы видите «Звездных войн», ни одного фрукта. Если бы я не прочитал, я подумал, не знаю, что это какая-то батарейка, либо, может быть, какой-то мини-энергетик. Егер біздің қаптамада сүт болса, онда біз міндетті түрде қандай сүтті көрсетеміз? Ертілген, қойылатылған, әлде сиыр сүті ме? Сүт болса, онда міндетті түрде оның майлылығын көрсету қажет. Өйткені көптеген сатып алушылар үшін бұл маңызды ақпарат. Здесь упаковка с вами говорит. Зеленый цвет – экологичность. Стрелочка, заряд пробиотиков вам намекает, да, об эффекте вот этого продукта. Также вы видите натуральные ягоды, черника, он прозрачный. Вот это прямой диалог. Бесінші кеңес. Адал болыңыз. Смотрите, окошко. Мало какой шоколад может позволить себе здесь это. Почему? Это говорит о том, что нам нечего скрывать, мы натуральные. Ішіндегі тауар көрінетін мөлдір қаптамалардан абай болыңыз. Тасымалдау кезінде сіздің тоқашыңыз үгітіліп, ал мармеладыңыз езіліп кетуі мүмкін. Ондай жағдайда өніміңізді ешкім сатып алмайтыны анық. Алтыншы кеңес. Бәсекелестер арасында ерекшеленіңіз. Очень яркий пример будет сок Рич. На белом цвете нарисован помидор. Посмотрите, как выгодно он выделяется среди всех. Вот, смотрите, вот это, я считаю, идеальным примером упаковки. Какие мысли? Он натуральный, он чистый, он в стекле. Можно купить ребенку, хотя этот сок не для детей. Но выглядит он так, как детское питание, и это сделано правильно. Очень многие взрослые любят покупать детское питание, потому что считают это максимально экологическим чистым продуктом. И поэтому используются вот такие приемы.
зерттеу жүргізіп, бірегей ерекше қаптаманы жасаңыз. Біздің өніміміз үшін сүтті сиырдың қара дақтарын пайдалануды жөн көрдік. Жетінші кеңес: түстермен абай болыңыз. Түрлі түстермен эксперимент жасағанда тексерілген комбинацияны пайдаланған дұрыс. Оларды интернетте табуға болады. Алтын ереже бойынша 5 түстен артық таңдамаған абзал. Түстер неғұрлым аз және оңай болса, соғұрлым жақсы. Очень хороший пример. Я так понимаю, это какой-то кефир, это снежок. Здесь идеально сочетаются цвета. Несмотря на красный цвет, но красный здесь служит как цветовое пятно. В дизайне вам скажут, что цветовое пятно нужно для того, чтобы привлечь внимание. Здесь 100% гарантия качества. Вам показывают, чтобы вы могли с дистанции в 2 шага уже увидеть эту печать. И в следующий раз, когда вы будете обращать на это внимание, там будет спрятана другая информация. Например, хранение 7 дней. Ну, возьмем теперь, когда компания идет на эксперименты. Надо постараться, чтобы понять, что это кефир, только если бы не было этой надписи, вы подумали все, что угодно, да? Это сделано для того, чтобы привлечь ту аудиторию, которая не застала СССР. Если вы пошлете своего ребенка купить кефир, и вы дадите, скажете, выбирай любой, скорее всего, он возьмет это. Это более креативно, это связано с технологиями. Вы видите, да, крышка в форме кнопки сделана. Вам не обязательно даже быть дизайнером, чтобы подобрать правильный цвет. Все эти цвета, все сочетания цветов доступны бесплатно в любых ресурсах. Зайдите в Google, зайдите в Яндекс, набейте колористика, подбор цветов, сочетание цветов. Миллиарды сайтов есть. Есть даже такое правило, да, в маркетинге. Хотите узнать, смотрится ли ваша упаковка или нет, попробуйте расфокусировать глаза и посмотреть на нее. Если вы можете ее узнать в расфокусе, она хорошо сделана. Если в расфокусе она выглядит как все остальные, она сделана плохо. Қара тетрапакеттегі сүт тұтынушыны тарта қоймайды. Біздің мысалда біз ақ, қара және көк түстерді қолдандық. Міне бізде осындай қаптама пайда болды. Бұл макет, әрине, әлі де пысықтау керек. Негізгі қағиданы түсінген шығарсыз. Как понять, действительно ли ваша упаковка работает, действительно ли она доносит ваши послания для непосредственного клиента? Для этого существует такое понятие, такой инструмент, как фокус-группа. Обязательно мужчины, женщины, может быть дети, бабушки, то есть желательно разные социальные группы брать. Собирается фокус-группа и делается слепое тестирование. Что такое слепое тестирование? То есть вы не даете попробовать чай, вы просто показываете упаковку. Без названия. Вот, например, если бы мы тестировали тест, я бы убрал надпись «чай». Я бы им просто показал, что это, по-вашему. Они видят зеленый, они видят это, они говорят, это, наверное, зеленый чай. Скорее всего, с какими-то, может быть, фруктами. И, по сути, попадают 100%. Почему? Потому что здесь все видно, это наглядно. Но если вы взяли вот это и сказали, расскажите, что вы думаете об этой упаковке, мало людей напрямую стрельнули бы, что это чай. Не ориентируйтесь только на ваше «хочу», на ваше «мне нравится», да, «моей семье нравится». Нет. В первую очередь, ваши клиенты – это ваши клиенты, и их желания перед вашими должны стоять. Қорытындысын шығарайық. Бірінші, сіздің тауарыңыздың қаптамасы бірінші кезекте тұтынушы үшін ыңғайлы болуы керек. Екінші, дизайны қарапайым, бірақ есте қаларлық болуы тиіс. Шрифт пен түстерді дұрыс таңдаңыз. Үшінші, этикетка тұтынушының күмәнін тудырмауы тиіс. Бар жоғы 2 секунд ішінде сіздің өніміңізге қарап, сатып алушы алдында қандай тауар тұрғанын айта алатындай болуы тиіс. Төртінші, өнімнің сапасына қалай көңіл бөлінсе, қаптамасына да сондай көңіл бөлінуі қажет. Сіздерге сәттілік тілеймін.